Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда республикалық денсаулық апталығы аяқталды. Жыл сайын ұйымдастырылатын іс-шараның бұл жолғы жабылу салтанаты химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде өтті. Жиында аталмыш білім ордасының шәкірттері спорттық сайыстарда сынға түсіп, шығармашылықтан да кенде емес екендіктерін көрсетті. Тілшіміз Байболат Култанов толықтырады. Мектептегі денсаулық апталығының жабылу салтанаты Қазақ хандығының 550 жылдығына арналды. Соған байланысты бірінші кезекте шараға жиналғандар алдында қаламыздың өнер ұжымдары театрландырылған қойылым көрсетті. Әртістер Қазақ хандығының негізін қалаған Керей мен Жәнібекті, сондай-ақ тарихта есімі алтын әріптермен жазылған Абылай ханның образын сомдады. Бұдан кейін қаз-қатар тізілген студенттер мен оқытушыларды және қонақтарды білім ордасының директоры Күлфарида Раисова құттықтады. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектептерінің негізгі саясатында біздің қазақстандық балалардың интеллектуалдық потенциалын көтерумен бірге денсаулығын нығайту елбасының біздің алдымызға қойып отырған тапсырмасының бірі. Қазіргі күні оқу ордасында 456 студент білім алуда. Бүгінгі денсаулық апталығына сол шәкірттердің барлығы қатысуда. Осы салтанатта біз флешмоб және билейміз, одан кейін әртүрлі станцияларға бар, бұл жерде әртүрлі ойындар ойнаймыз. Сосын бізге бұл шара өте пайдалы, біздің денсаулығымызға пайдалы, біз денсаулығымызды шынықтырамыз. Салтанатты жиыннан соң мектеп студенттері 28 топқа бөлініп, әр спорт түріне сынға түсті. Онда жасөспірімдер футбол, баскетбол тағы да басқа сайыстарға қатысты. Байболат Култанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.